Армысыздар, Алтай арнасында жаңа Қазақстан хабары эфир тізгінде. Қарақат жақсылық қызы бүгінгі хабарда қоғамдағы әйелдердің рөлі тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Ақмарал Назбиева, психолог. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да тақырып төңірегінде туындаған сұрақтарыңыз болса мархабат. Хабарласыңыздар, байланыс нөмірлері экранда көрсетілген 52-24-49 студиямыздың телефон нөмірі, немесе 37-235-1034 WhatsApp нөміріне өз сұрақтарыңыз жолдасаңыздар болады. Тағыр мәрте қош келдіңіз деймін. Сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс білдіреміз. Енді күннің суығына қарамастан бізге келіп жатырсыз. Көп рахмет сол үшін. Ең алдымен қазіргі қоғамдағы әйелдердің рөлі, бұл енді көп талқыланатын тақырыптардың бірі ғой. Бұл енді бір өте бір маңызды тақырып десек те болады, иә. Жалпы аналардың қоғамдағы рөлі жайында айтып өтсеңіз. Енді әйелдердің рөлі, аналардың рөлі деп айтып жатырмыз ғой. Соңғы кезде енді әйелдер ер адамдармен бірге тең құқылы боламыз деген бір не бар ғой, бар миссия ма, қалай деп айтсақ, иә, феминизм деп айтып жатамыз. Иә, феминизм қазіргі кезде сондай жақсы дамыған, бұл жақсы тенденция деп ойлаймын. Бірақ та осы феминизмді көп адамдар дұрыс түсінбей жатады. Феминизм дегеніміз, яғни әйел адамдар өзіміз ғана, ер адамдар қажет емес деп ойлайды. Негізінде олай емес. Негізінде ер адамдармен тең құқылы болғымыз келеді деген ой жатыр осы жерде. Сондықтан енді әйел адам мен ер адамның теңесуі осы қазіргі таңда өте өзекті мәселе болып тұр. Енді отбасындағы осы бір ер адам менен жаңағы әйел адамның қандай орындары болу керек, бір сады төмен тұру керек деп жатамыз. Бұл қаншалықты дұрыс? Әйел адам қалай ұстау керек өзін отбасында? Енді бұл біздің ата бабамыздан келе жатқан бір дәстүр десек те болады, иә. Бірақ та жалпы енді мен психолог ретінде айтатын болсам, жалпы әр адамның өзі иерархия дейді, иә, яғни өзінің орны болады. Кез келген адам үшін бәрібір де өзі бірінші орында болу керек, ол әйел болсын, еркек болсын. Яғни былай айтайыншы, қазіргі кезде көп әйел адамдарда бірінші орында баласы тұрады. Иә, қай ананы алмаса да бірінші баланы бірінші рөлге қояды, одан кейін күйеуін, одан кейін өзі қояды, иә, соңғы орынға. Енді оның алдында қайын жұрты бар, өзінің әке шешесі бар, жұмысы бар, соның ең аяғында әйел тұрады, иә. Яғни сол әйелдер өте тез шаршайды, көздерінде нұр жоқ боп өмір сүріп жатады, иә, көп ауырады, иә. Оның бәрі неге? Себебі өзіне деген махаббат жоқ. Сондықтан бұл рөлді бірінші адам өзі, иә, әйел болсын, еркек болсын, әркім бірінші өзін қою керек. Әйел адамдар үшін бірінші орында күйеу болу керек. Яғни осы ережені шатастырмау керек. Міндетті түрде бала емес, ер адам қасында болу керек, күйеу қасында болу керек, күйеуінен кейін барып қана баласы болу керек. Сол кезде семьяда гармония пайда болады. Өйткені баланы алдыңғы рөлге шығарған кезде ер адамның тұратын орны жоқ болады. Яғни әйел мен ер адам екеуі қатар тұрады деп есептесек, әйел адамның қасында ер адам тұру керек, бірақ ер адам жоқ та оның орнына баланы қойып қойған. Яғни бала қойып қойған, ал ер адам өзіне орын таба алмайды да, осы кезде өте көп проблемалар пайда болады семьяда. Ол жаңағы көзіне шөп салу әңгімесі, одан кейін жаңағы алкоголизм, наркомания деген, иә, алкоголизм, наркомания деген сияқты дүниелер өте көп осындай жағдайда пайда болады. Сондықтан әйел адамдарға міндетті түрде бірінші орынға жолдасын қойып үйрену керек. Бірінші болғанда өзінен кейінгі орынды жолдасын қойып үйрену керек міндетті түрде. Жақсы. Ал егер жаңағы көп жағдайда қазір алатын болса, қоғамда да жаңағы аналарымыз декреттік демалыста үйде баламен отырады, иә. Бірақ баламен отырған аналар көп жағдайда өздерін жоғалтып алып жатады. Мұндай жағдайда не істеу керек? Нені бірінші жаңағы назарға алу керек? Қалай өздерін қолға алу керек аналар? Иә, жалпы үлкен мәселе қазіргі кездегі. Себебі Құдайға шүкір, қазір бірнеше бала дүниеге әкеліп жатыр, иә, төртеу, бесеу, алтау деген өте қуантарлық жағдай. Бірақ та осы мезгілде шынында да әйелдер өздерін жоғалтып алады. Себебі мысалға 10 жыл, 12 жыл, 15 жыл декретте отыруы мүмкін, иә. Өйткені бір баладан кейін бір бала дүниеге келіп жатады, иә. Енді жаңағы әйел адам ресурсты емес болған кезде міндетті түрде үйде конфликт болады.
себебі шаршап жүрет, сіркес су көтермейт, біреу бірдеңгеде қаса айғылай жөнеледі. Сондықтан осы декретте отырған аналарға міндетті түрде көмек керек. Көмек дегеніміз, бұл жолдасы осы мезгілде көмек бере алады. Яғни бір күн болсын балаға қарап, оны қытыртып тұрса деген сияқты. Одан кейін енді тағы да басқа адамдар, туыстардың мүмкіндігі болса, өйткені қазір енелер деп айтамыз, онда апалар. Апалардың да қазір бізде заманауи ғой, олардың да өздерінің жұмыстары бар, бұрынғы сияқты емес апалар. Сондықтан мүмкіндігінше жаңағы бала бағуға болса, яғни 2 сағат, 3 сағатқа аналарды үйден шығаруға көмектесетін болса, керемет болатын еді. Және де біздің жалпы әйелдер өте мықты ғой. Біздің әйелдер мен декретте отырмын деп тыныш отыра бермейді. Олар бірнеше оқу жатады онлайн. Неше түрлі мамандықтарды игеріп жатады. Сол бойынша табыста тауып жатады өздері. Сондықтан осындай талпынысы бар әйел адамдарды жолдастары қолдап жіберсе деп ойлаймын. Себебі әйел адам үйде отырғаннан кейін менің құным жоқ, мен ақша таппағаннан кейін мен пайдам жоқ деп ойлау мүмкін. Негізінде әйел адамның пайдасы өте зор, ол болашақты тәрбиелеп жатыр, балаларды тәрбиелеп жатыр. Бірақ сол кезде өзін біраз тастап жіберетті, содан біраз жүйкесі тозып қалады. Сондықтан жаңағы онлайн оқуында оқулар оқса, яғни бір тауыс тауып жатса, ол өзінің өзі бағалауды біраз өсетін болады. Сондықтан ерлер жағын әйелдеріңізді қолдап жіберіңіздер деп айтқым келеді. Жақсы, рахмет. Енді өзіңізде айтып өттіңіз, бүгінгі таңда әйелдер жаңағы түрлі бағытта, түрлі салаларда өздерін көрсетіп, оқу оқып, жұмыс істеп, жаңағы кез келген қандай бір қиын бағыт болсын, жаңағы сол бағыттан өздерін көріп жатыр, бірақ дегенмен де осындай аналарымыз жаңағы жұмыс немесе жаңағы ошақ қасы дейміз ғой, осы екеуінің ортасында жүріп, өздерін жоғалтып алып жатады, көбісі. Бұндағы жаңағы субординация дейміз ба, қалай бір осының бір нақты бір нүктесін табуға болады жаңағы жұмыс пенен үйді де қатар алып жүру үшін? Енді бұл жерде әйел адамға көмек қажет болады міндетті түрде. Өйткені 24 сағат бәрімізде. Әйел мысалға кешкі 6-ға дейін жұмыста, одан үйге кеп үй жұмысын жасайды деген сияқты, өте ауыр. Осы кезде қазіргі заманауи әйелдерде көмекшілер бар. Себебі ақша тапқаннан кейін көмекшілер алып жатады. Бірақ та бір соны сынау бар біздің қоғамда. Яғни ол неге үйін біреуге жуғызады, неге тамақты біреуге пісіртеді деген сияқты. Енді осындай бір не бар сияқты сынау. Бірақ та мен ойлаймын, жалпы ол әйел демалу үшін жасаса, оның ақшасы жетсе, неге алмасқа көмекші, одан кейін бұл жерде әйелдерге анандай қазіргі тамақтар бар ғой, дайын пельменді де қатырып дайын сатып алып жатады. Сол сияқты дайын тамақтарды да сатып алып өмірін жеңілдетуге болады. Енді жалпы білмеймін, енді мысалға семьялар әртүрлі ғой, өздерінің ережелері бар. Кейбір семьяларда ер адамдар тамақ пісіріп қояды, енді ол да нормада, ал кейбір семьялар үшін ер адамның тамақ істеуі ол деген бір ұят сияқты, тіпті бір қорқынышты дүние жатады. Сондықтан бұл мәселені әр семья өзі шешкен дұрыс. Жалпы отбасында әйел адамның жұмыс істеуі шарт па? Бұл жерде де біз енді оны осылай жаса-жаса деп айталмаймыз. Себебі әйел мен ері бір-бірімен ақылдаса отырып, өздері шешуге болады. Жалпы, бірақ та мен бір байқайтыным, әйел адам жұмыс істемеген кезде өте ашушаң болып кетеді. Егер жұмыс істемегенде емес, енді бір үйден шықпаған кезде деп айтайықшы. Үйден шықпайды, араласатын ешкімі жоқ. Бір сондай кезеңдерде ол өте ашушаң болып кетеді. Өйткені мен ер адамдармен де бір сөйлесіп жатқан кезде айтады, әйелім қызғанады, әйелім мазамды алады, қайта-қайта тексереді деп айтып жатады. Неге? Себебі әйел адам үйде отырғаннан кейін өзін өзі нашар сезінеді. Ол жұмыста жүрген қыздар, қасында жүрген қыздар жақсырақ сияқты болып көрінетті. Бұл енді бір психиканың ерекшелігі. Сол кезеңде қызғану процесі басталады. Сондықтан әйел адамды күштеп, үйде ұстап отыратын қажет емес деп ойлаймын. Енді мынандай неде болады,
мысалға, әйел адам істегісі келмейді жұмыс. Жалпы өзі жұмыс істегісі келмейді. Енді онда оны қинайтыны жоқ та, әр әйел адам өзі біледі, істесе де, істемесе де. Сондықтан бұл жерде де енді әр семья өзі шешу керек деп ойлаймын. Бірақ ең басты әйел адамды қыдыртып тұру керек. Көңілін алып тұру керек дейсіз ғой. Жақсы, рахмет. Енді осы бір әйел адамдардың жаңағы жұмыс басты болып кетеді. Мысалы, жаңа бірінші баладан кейін бірден баласы бір жасқа толмай жатып жұмысқа шығып кететіндер де жоқ емес. Бұл тұрғыда енді баласы шетте қалып қоймай ма? Баласына тәрбие қалай дұрыс беріледі бұл жерде енді? Бұл негізі өте керемет сұрақ, өте өзекті. Бұл проблема бар, тіпті қырық желпегінен шықпай жатып шығып кететіндер бар. Алты айында шығып кететіндер бар. Бұл біз білмейтін өте қорқынышты психикалық процесс. Себебі бала екі жасқа дейін анасының қасында болу керек. Анасын екі сағаттан артық көрмей қалуға болмайды екен. Яғни екі сағаттан артық анасын көрмей қалса, ол анам мені тастап кетті деп ойлайды екен. Яғни бұны травма брошенности деп айтады. Яғни көп адамдар осындай травмамен өмір сүреді екен. Сондықтан әрине бала қандай да бір өзін жаман сезіну міндетті түрде болады. Тіпті мынандай процесті байқауға болады. Балаң қайта-қайта құшақтасуға келе береді де. Мама мен құшақташы, мама мен құшақташы деп бір сағат құшақтасаң да ол бала толмайды махаббатқа. Келе береді, келе береді, келе береді, келе береді. Мамасы соңында жүкөз тозып айғайлап қоя береді содан. Яғни осы процестің түбінде де жаңағы мамалардың ерте жұмысқа шығу әсер етеді. Ол жерде тек қана ерте жұмысқа шығу емес, жалпы мамасының депрессияда болуы да әсер етуі мүмкін осы процеске. Енді әйел адамдардың өз ісін табуына келетін болсақ, өзімнің ісімді таптым, осы менің ісім деп оны қай уақытта аңғарады? Жалпы осы психологияда былай айтылады, кез келген адам 33 жасқа дейін ата бабасының әке шешесінің міндетімен өмір сүреді дейді. Яғни 33 жасқа дейін адам кез келген жерде жұмыс жасай беруі мүмкін. Бірақ 33-ке жақындап қалған кезде адамдарда жалпы бұл менің жұмысым ба, бұл маған ұнай ма, жалпы маған не ұнайды деген сұрақтар қатты мазалайды. Мен енді өзім әйел адамдармен жұмыс жасаймын ғой, сол кезде өте көп, мынау менікі емес, маған ұнамайды деп өте көп адам қиналады. Сонда енді бұрынғы кездің біздің мамаларымыз бен папаларымыз жұмыс жасай берді ғой, енді 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл пенсияға шыққанша, иә. Ал қазіргі кезде біз енді жаңа бір толқын, иә, бір орында тоқтап қалу жоқ дейсіз. Иә, біз үшін бір өзімізді іздеу өте маңызды. Сондықтан әйел адамдарға өздерін іздеу өте маңызды. Себебі ұнамайтын жұмысқа барғанша өзіне ұнап күнде бір мейрамға барған сияқты жұмысқа барған әлдеқайда жақсы. Енді ең басты айтқым келетіні, бұрын кезде мынандай ой болатын, мүмкін сіз білесіз бе, білмейсіз бе, егер сіз жұмысыңызды қайта-қайта ауыстыра берсеңіз, значит сіз дұрыс емес мамансыз деген бір ой болатын. Ал қазір ондай емес, қазір бұл норма. Қазір жұмысты ауыстыра беруге болады, өзіңізді іздей беруге болады. Бұл өте жақсы тенденция. Себебі өзінің ісін тапқан адам ғана бақытты болады. Өз ісін жаңағы жасына қарамастан, мысалы жаңағы 30 жастан асып кетті, немесе 40-50 жастан асып кетті, бірақ әлі өз ісін таппаған азаматтар болады ма? Болады. Болады. И бір қызықтысы, ондай адамдарға ешқашан кеш емес. Мысалға менің мұғалімім бар, бүкіл дүниежүзілік деңгейдегі қазір маман, ол кісі өзін 40 жаста тапқан. Яғни оған дейін ол басқа мамандық болған. Енді 40-тан кейін басқа мамандық ауысып, дүниежүзіндегі керемет өзінің орны бар. Қазақстандағы алды бейілді психологтардың бірі. Сондықтан бұл жерде 40-қа ке қойдым ауыстырмайым, 50-ге ке қойдым жаңа өмір бастау кеш деген жоқ. Жалпы азаматтардың жаңағы өмірінде, қандай да бір жаңағы өткен өмірінде дейікші, болған оқиғасы өміріне қаншалықты әсер етеді болашақта? Ол толығымен әсер етеді. Себебі адамда бір соған байланысты
сенімдер пайда болады. Установка деген орыш айтқан кезде. Мысалға, бір-екі рет оның жолы болмай қалған болса, мысалы, бизнес ашты, бір-екі рет жолы болмай қалды, енді онда мынандай сенім пайда болуы мүмкін. Мен бизнес істей алмаймын деген. Мен қолымнан келмейді деген ой пайда болуы мүмкін да, және де ол ары қарай өспеуі мүмкін. Бірақ та тарихта қаншама жолы болмаған адамдар 50-ші рет, 100-ші рет жасап, жетістікке жеткен адамдар өте көп. Мысалға өзіңіз Old Disney-ді білет шығарсыз. Old Disney өте көп осы жетістікке жету үшін еңбек еткен, оның ішінде сенің фантазияң жоқ деп те оны шеттеткен екен. Ең бірінші сол Микки Маусты ойлап тапқан кезде оны тіпті басқа бірі ұрлап алған деседі идеясын, я. Бірақ соған қарамай Walt Disney енді қазір дүние жүзіндегі бірінші мультипликациялық не о, қалай бизнес, я, бизнес деп айтуға болады. Сондықтан сол сияқты адамдар көп. Мына KFC-дің негізін қалаушы да 70 жасынан кейін мен білуімше өзін тапқан. Сондықтан ондай тарихта көп. Гарри Поттердің жазушысы, я. Роулинг, я. Ол да өзін неше осы кітаптарын қабылдамай, шығармай ұзақ болған дейді Гарри Поттерді. Сондықтан енді сондай тарихтар негізі бізді қанаттандырады. Бара жатып, құласақ та ары қарай қайтадан тұрып жүруге көмектеседі. Жақсы, рахмет. Енді әйел адамдардың мінезі түрлі болып тұрады ғой. Ол бір жағдайларға да байланысты болуы мүмкін. Дегенмен де әйел адамдар өзгерісті жақсы көреді. Мысалы, үйде осын қарапайым дейді, үйдің ішін бір өзгертіп, жаңағы түрлі заттарды орындармен ауыстырса, әйелдің көңілі бір жақсы бір күйге бөленеді. Мұндай жағдайда енді әйел адамдар көбінесе өзгерісті, жаңағы сыртқы бейнесін өзгерту арқылы да осы бір жолмен жеңіп жатады. Жалпы бір қаншалықты пайдалы? Қаншалықты жиі өзгеріп тұру керек әйел адам? Енді ол ішкі қалау. Ішкі қалау, енді әйелдерді айтады ғой, бірақ мәселе бар. Шашы түзу болса бұйралау керек, бұйра болса түзету керек, ұзын болса қысқа қылу керек, қысқа болса өсіру керек деп. Енді жалпы көбінде өмірді өзгерткенде әйелдер бірінші шаштан бастайды ғой. Сондықтан енді ішкі қалау болған кезде міндетті түрде өзгерткен дұрыс. Онда тұрған ештеңе жоқ. Тек қана жаңағы операция сияқты дүниелерді байқап, ойланып жасау керек. Сондықтан енді имиджді өзгерту деген керісінше адамға күш береді. Сырт келбеті өзгергеннен кейін бір басқа өзгеріс сияқты болып көрініп тұрады. Бұл тұрғыда енді бұны айтпасқа болмайды. Яғни көптеген әйелдер өзінің ер азаматына ұнау үшін де өзгеріп жатады, бірақ бұл өзіне ұнамайды тұрады. Бұл жағдайда не істеу керек? Бұл жағдайда психологқа бару керек. Себебі жаңағы ішкі жан дүниесі өз-өзін жақсы көрмейтін әйел, ол қалай өзгерсе де, қандай керемет күнгешке дейін спортзалдан шықпай, бір фигурасын күшті қылса да, керемет киінсе де, бетіне 100 операция жасаса да, оның ішкі жан дүниесі өзгермейді. Сондықтан ең бірінші ішкі жан дүниесімен жұмыс жасау керек. Мен тіпті ондай бір әйелмен жұмыс жасағам, сырт келбеті өте әдемі, сұлу. Енді жаңағы операциялар жасалған бірнеше рет, одан кейін өзі керемет киінеді, ақша да табады, табысы да күшті, бірақ та жұмыс жасау барысында самооценкасының өте төмен екенін байқауға болады. Яғни бұл жерде жаңағы сырт келбет оның іші туралы толық көрінісін көрсетеді деп те айтуға болмайды. Сондықтан ең бірінші әйел адам өзін жақсы көріп үйрену керек. Әйелдердің енді жиі жіберетін бір қателіктері болады ғой. Сол бір қателіктер отбасы жағдайындағы жіберетін бір қателіктері болады ма жалпы қоғамдағы әйелдердің? Қазір өте өзекті бір қате жіберетін бір жалпы қателік деп айтайыншы. Қазір жалпы қандай тенденция болып жатыр? Әйел адамдар дамып жатыр. Жан жақты дамып жатыр, оқып жатыр. Білмеймін енді әгі осознанный развивающийся деген әйелдер көп та. Сол батыстық психологияны оқып алып, толық түбіне жетпей жатып, күйеулерін құнсыздандырып жатыр әйелдер. Мен өсіп кеттім, мен керемет болып кеттім, менің күйеуім әлі маған, мен деңгейіме жетпейді деген сияқты әйелдер өте көп та қазір. Одан кейін хочу и буду деген бір
не девиз дейміз ба, сонымен өмір сүріп жатқан әйелдер көбейіп кетті да, қарым-қатынастарында қақтығыстар көбейіп кетті. Осы кезде мен әйелдерге айтамын да, жарайды, сіз қаз қалап тұрсыз. Біз енді психологтар сөйтіп үйретеміз ғой, сіз өзіңіз мысалға не қалайсыз, соны істеңіз деп. Бірақ та сіз осы дүниеде жалғыз емессіз ғой. Сіздің үйіңізде жолдасыңыз бар. Ол да тұлға, оның да бір қалауы бар. Балаңыз бар, оның да қалауы бар. Мен бүгін тамақ істегім келмейді деп тамақ істемей қоймайсыз, сол аш қалады ғой балаңыз, иә. Сол сияқты осы әйелдердің даму барысында бір үлкен бір қателіктер кетіп жатыр да. Мына бір полюстен екінші полюсқа қатты кетіп қап жатыр да, оның ортасы болады. Иә, алтын ортасын табуымыз керек. Соны мен әйелдерге көп айтып жүрем. Ылғи, қыздар құтыр кетпейміз. Күйеуімізді нөл қып тастамаймыз. Себебі біздің өзіміздің жүрегімізбен қалап, тауып тұрмысқа шыққан адамдар. Яғни біз ол адамға тұрмысқа шықсақ, яғни ол біздің жұбымыз, біздің теңіміз. Яғни әзірше, енді бұл ұрып соғудан басқа варианттарды айтып жатырмын. Осы қарым-қатынас үшін жұмыс жасау керек. Яғни оны құнсыздандырып, далаға лақтырып тастамауымыз керек. Осы мәселені қараңыздар деп жатырмын. Өйткені мысалға айтады, мен қазір қыдырғым келеді. Мен қыдырғым келеді, мен күйеуімді қинаймын. Жүр киноға барамыз деп. Ол бармаймын десе, шалқадан түсіп ренжиміз. Ал ол адамның да қалауы бар ғой, ол үйге барғысы келмей тұр ғой, ол үйде отырғысы келіп тұр ғой. Неге мен өзім жүре бермеске, құрбым мен деген сияқты, иә? Осы моменттерді дұрыс байқау керек. Себебі жаңағы әйел адам айтады, вот мен қалап тұрмын, болды, ол да қалау керек. Ондай болмайды ғой, мысалға мен үйде отырым, мен бір жерге барғым келмейді. Ал жолдасым мысалға жүр киноға бар кейік дейді, мен барғым келмейді. Егер мен қинап алып барсам, мен бәрібір одан ләззат алмаймын. Сондықтан осы бір жаңағы шекаран дұрыс сақтап үйрену керек әйелдерге. Осы үлкен қателік деп ойлаймын. Бір психолог айтты екен деп барып ойланбастан жасап сауға болмайды. Одан кейін психолог деп отырмын ғой. Психологтардың да түрлері бар ғой. Неше түрлі коуч, тағы бір нәрсе, мотиватор деп жатады, иә. Сондықтан олардың білімдері бар ма жалпы сізге айта алатындай? Сол жағына мән беру керек. Сол жағында ойланып қарау керек та. Әшейін ойбай сүйттеді екен деп барып, күйеуді қуып шығып, сүйтті екен деп, білмеймін, үлкендерге сөз қайтарып, олай жасамау керек. Адамда анализ болу керек менде. Ал енді ер азаматтардың жаңа жоғарыда өзіңіз айтып өттіңіз, иә, жалпы әйел адамға қарым-қатынасы қандай болу керек, жаңағы қол көтеру мәселелері де жаңағы отбасы болғаннан кейін ыстаяқ сылдырламай тұрмайды. Дегенмен де әйел адам мұндай жағдайда не істеу керек, жаңағы бірінші қол көтеру болды, жарайды, мейлі оны кешіріп жатады, тіпті жаңағы бірнеше рет болса да кешіріп жатады. Бірақ қандай кезде дабыл қағу керек әйел адам? Жалпы үлкен мәселе бұл. Бұл да жаңағы әйел адамның өз өзіне сенімсіздігінен шығады, иә, баратын жері жоқ. Көп әйел адам баратын жері жоқ. Одан кейін ажырасу деген қорқытышты нәрсе. Жалпы сөз дегеннен қорқатын әйелдер бар. Ұят деген, иә. Ал оның артында оның тағдыры тұр. Балалар жетім қалуы мүмкін. Иә, өйткені таяқ жеу деген ол соңы өлімге әкелуі мүмкін. Сондықтан бұл жерде таяқ жеген жерден кету керек. Таяқ жеген жерден міндетті түрде кету керек. Бұл жерде әсіресе сол таяқ жеп жүрген қыздардың аналары, ағалары, әкедері мұқият болу керек. Олар ұят болады, келмей деп қайтадан қуып жібере бермей. Келсең енді көмектесеміз, бөлек шықса да енді біраз болсаңыз деген сияқты қолдау білдіру керек. Себебі өзіне сенбейтін әйел, одан кейін баратын жері жоқ болса, әрине күйеуі одан арман оны басынып соға береді. Бірақ та сіз білесіз бе, жалпы біз айтамыз ғой, осындай жағдай міне балалар үшін деп, балалары жоқ әйелдерді кетпейтіндер бар ғой. Бар ондай история, енді біздің Қазақстанымызда да шулатып кетті, иә, баласы болмаса да осындай жолдасының қолынан қаза тапқан. Енді мен 10 жыл университетте сабақ бердім ғой. Сол кезде бізде көп қыздар оқиды, психологияда қыздар оқиды.
Сугезде мен мынандай адамдарды көрдім. Жүріп жүрді қыз бен жігіт болып жүріп жүрді. Сол кезде таяқ жеп жүрді қыздар. Бірақ сол таяқ жеп жүріп, сол жігітке сосын күйеуге шығады. Сонда, яғни, бұл да бір анализдің қосылмауы ғой қыз баланы. Қыздың бір фантазиясындағы идеалды ой, мен күйеуге шыққаннан кейін бәрі басқаша болады деген бір қиялда. Сондықтан ондай историялар да көп. Бұл жерде енді бұл өте бір терең тақырып. Себебі қыздар енді жаңағы жігітке жабысады да, былайша айтқанда. Таяқ жесе де, оны бір мазалап, оны құнсыздандырып жатса да, соған жабыса береді, жабыса береді. Яғни бұл енді балалық шақтың травмасы. Өйткені оның психикасы үшін бұл норма. Ал енді жаңа айтып өттіңіз өзіңізде, жалпы ері мен жаңағы әйелі балалар үшін деп ары қарата тұра берсе, бұл қаншалықты дұрыс? Өйткені ортада екеуін ұстап тұрған бір алтын көпір, ол балалар ғана болып тұрады. Бірақ екеуі бір-біріне суып кетсе. Енді бұл жерде, егер таяқ жемейтін жағдай болса, онда әйел адам, енді бізде ер адамдар көбінде саналы түрде осы семьяны сақтап қалайыншы деп әрекет етпейді. Ондай ер адам өте аз. Ал әйел адамдар оны ойлайды, оған әрекет жасағысы келеді. Егер жаңағы сияқты ұрып соғу жоқ болған жағдайда, әйел адам міндетті түрде семьяны сақтап қалуға еңбектену керек. Неге су кетті ол? Соны бірінші білуіміз керек. Себебі қалай болды жағдай? Ер мен әйелі бала келді, бір бала келді, екі бала келді, екеуі екі жақта жатады. Біреу мамасының қасында бала, біреу екінші баласының қасында. Екеуі әйел мен ерінің арасында тіпті жай жылулығы жоқ. Неге бір жастықта қартайыңдар деп айтады, иә? Қазақта жақсы сөз бар ғой, иә? Бір жастықта жатпағаннан кейін бір ол бір көрші сияқты. Одан кейін әңгімелеспейді. Қазіргі кезде әйелі мен күйеуі бір-бірімен әңгімелеспейді, бір жерге свиданияға шықпайды. Себебі балалармен шулап жүреді да, ылғи. Сондай кезеңдерде ер адам мен әйел адам бір-біріне қатты суиды. Мен енді өзім жұмыс істейтін әйелдерге мынандай тапсырма беремін ылғи. Айына бір рет жолдасыңызбен свиданияға барып тұрыңыз деп. Свиданияның түр-түрі болады, иә? Міндетті түрде бұл жерде көп ақша шашу емес, иә? Кафеге барыңыз, бірақ та барғанда балалар туралы әңгімелеспеңіз. Барғанда бір-біріңіз туралы әңгімелесіңіз. Претензиясыз. Сен не қалайсың, арманың қандай, жалпы қазіргі ішкі жағдайың қандай деген сияқты сұрақтар қойыңыз деп мен ылғи айтамын, иә? Кафеге бара алмайтын жағдай болса, жай ғана судың жағасында жүріңіз, қол ұстасып. Бұрынғы жас кезіңізді жақсы көрдіңіз ғой, сол жас кезіңізді қайтын еске алыңыз, білмеймін, киноға барыңыз, жай ғана бір кешке қарай прогулка жасап жүріңіз деген сияқты. Мен кеңестерді айтамын, иә? Неге? Себебі ер адам мен әйел адам бір-бірін көрмесе, бір-бірінің жанында болмаса, бір-бірімен әңгімелеспесе, әрине суиды. Сондықтан ондай некені сақтап қалуға негізі мүмкіндік өте көп. Енді бұл тұрғыда енді ата-бабамыздан келе жатқан кешкі шай дейміз ғой. Сол кешкі шай қазіргі таңда бар ма? Ол қаншалықты жаңағы жойылып бара жатыр? Жалпы кешкі шай деген жаңағы отбасының мүшелерінің барлығы бірге жиналып, жаңағы ақылдасып, бір-біріне жаңағы күні бойы не істеді, қалай болды, ертеңгі болашақты айтатын бір жақсы бір кезең ғой. Иә, енді басқа семьяларда білмеймін, енді бірақ осы даму жолында жүрген қыздар көбінде мынандай нәрсені естейін, бәрі балаларын ұйықтатып сап күйеуімен бірге шай ішетін қыздар бар. Ол да керемет бір лайфхак деп айтуға болады. Себебі шында да балалармен отырған кезде әйел мен күйеу бір-бірімен сөйлесе алмайды. Өйткені былай отыр, анаң былай ішпе, былай ішпе деп отырып бір-біріне көңіл болмайды. Сондықтан егер мүмкіндік болса, олай да керемет отырып ап шай ішуге болады. Жалпы әйелдің сыйлы және жаңағы сүйікті ететін қандай қасиеттер бар? Негізі әйел адам нәзік жанды ғой. Ол өзін жаңағы ер азаматтың жанында нәзік болып жүру керек қой міндетті түрде. Бірақ қандай қасиеттер бар оның?
Ай, біздің қазіргі кездегі әйелдер нәзік болмай тұр ғой сол. Мәселе сонда, біздің әйелдердің қазір бәрі мықты. Жұмыста жасайды, күйеуінің кредитін де жабады. Қарыз сұрау керек болса, әйел бірінші жүгіреді. Яғни ондай әйелдің қасында ер адамда өзін әлсіз сезінеді. Соқтан әйел адам жаңағы өзінің әлсіздік деп айтпайықшы, нәзіктік деп айтайықшы, яғни өзіңнің нәзіктігімен кездесе керемет болар еді. Яғни ол өзінің нәзік екенін біліп, еріне сенім арталса, одан кейін өзін жаңағы жақсы көре алса, сол кезде ол сыйлы болады, сүйкімді болады. Себебі мен мықтымын, мен қолымнан бәрі келеді, мен кереметпін деген әйел күйеуінен дәл соны талап етеді. Ол жаңа мынандай позицияға кіреді, сосын кейін айтады, мен үлкенмін, сен кішкентайсың, енді психикалық не бойынша, иә, сен маған осыны істеуің керексің. Мен осыны істеп жатырмын, сен неге осыны істемейсің? Яғни сол моменттерде міндетті түрде енді күйеу кішкентай болғысы келмейді ғой. Сол кезде ол да жаңағы жан жаққа қашатын болады. Бұл тұрғыда енді әйелдер өздерін күйелеріне қаншалықты еркелеп тұру керек. Өйткені кейбір жағдайда айтып жатады ер адамдарда, тым еркесін деген сияқты. Енді жалпы, бүгін сіз мынандай сұрақ қойып жатсыз да маған, мынандай жалпы психологияда системный подход деген бар. Яғни жүйелік тұрғы. Бағана мен сізге айтқан жаңағы әйелі мен күйеуінің орны бар деп айттым ғой. Сол жүйелік тұрғыда мысалға мынандай болады. Әйелі мен күйеуі бар. Әйел мен күйеу екеу тең болу керек психология бойынша. Енді жаңағы күйеуінің орнына бала тұрып алады дедім ғой. Бала тұрып алғанда мына күйеу баланың роліне кетіп қалуы мүмкін. Өйткені көп жағдайда солай ғой. Тұрсынбек айтпақшы, бар кейін, бар жүр тамақ іш, қолың жу дегеннің бәрін істеп жүретін болып қалады ғой. Сондықтан мына жаққа кетіп қалады. Енді осы тұрғыда, жүйелік тұрғыда әр кімнің бірінің өзінің орны бар. Осы жерде тағы айта кетейінші, жаңағы ене мен келіннің ұрысы ғой. Сол кезде әйел жаңағы ер адамның мамасының орнына таласады ғой. Мамасының орнына таласады, мамасының орнына таласқан ол мамасы бар ғой ол жерде. Соқтан ене мен келін конфликтісі пайда болады. Енесі орнын бергісі келмейді ғой ол өзінің орны ғой. Ал әйел адам мына жерге емес, мына жаққа барып орналаса алады ғой жоғары. Сондықтан осындай бір конфликттер туып жатады. Енді оның бәрін былай көрсетсе әдемірек болар еді, бірақ енді білмеймін, түсінікті айттым ба, айтқан жоқпын ба. Жақсы, рахмет. Ал енді ер азаматтарға да келейікші. Жалпы ер азаматтардың жаңағы бұл тұрғыда психикасы жайында не айтасыз? Үйіндегі жаңағы әйелмен, отбасымен болатын жағдайларды жиі айтып келеді ме сізге? Енді ер адамдардан мен көбінде жаңағы нені естеймін. Сол әйел адамдар құтырып кетті соңғы кезде дегенді естеймін. Әйел адамдар құтырып кетті, мына психологтар өзі қудыртып жетті әйелдерімізді деген сияқты естеймін. Жалпы мен байқауымша ер адам әйел адамның қарағанда тез дамиды. Ер адам үшін бір шешім ғана керек. Дамимын, өзгеремін деген. Егер ер адам шешім қабылдаса, әйел адамнан әлде қайда тез дамиды, тез түсінеді, тез әрекетке көшеді. Әйел адам ғой, оның эмоциясы көп қой, ары-бері ойланып жүреді. Сонда мен әйелдерге айтам, күйеулеріңді тиіспеңдер күйеулеріңе. Өздерің дами беріңдер, өздеріңмен жұмыс жасай беріңдер, болды. Ер адам бәрібір ол сені түсінеді. Түсінген кезде ол сенен арғанда тезірек дамып кетеді деп. Сондықтан ер адамдар, әйел адамдарға айтар едім, мен күйеулеріңізге тиісіп, сен неге оқымайсың, сен неге сөйтпейсің, сен неге бүйтпейсің деген претензияны азайту керек. Өзімен өз жұмыс жасаса, ер адам өзі түсінген уақытта әйел адамды басып озады. Енді отбасындағы жаңағы әке мен шеше дейміз, әке мен шешенің жаңа қарым қатынасы балаларға тікелей әсер ететін, оны барлығымызда білеміз. Бірақ дегенмен де бұл баланың болашағында осы бір анасы мен әкесінен көрген тәлім тәрбиесі, жаңағы екеуінің жаңағы арасында болған қандай да бір мәселелер болатын болса, ол баланың өміріне жаңағы қандай да бір мәселе тудыруы мүмкін бе болашағында? Тудырады, міндетті түрде. Себебі бала өзінің
елу пайыз әкесінен, елу пайыз шешесінен тұратын біледі. Бейсаналы түрде біледі. Ал әйелі анасы әкесін жамандайды, әкесі анасын жамандайды. Е, бізде онда семья өте көп, қалжыңдап болса да айтып отырады. Сол мезгілде баланың бейсанасында мынандай ойлар пайда болады. Әкем жаман болса, онда мен де жаманмын. Шешем жаман болса, онда мен де жаманмын. Ол шешімнің бәрі жаңағы тақ қайталайын, бейсаналы түрде болып жатады. Саналы түрде оны бала ойлан алмайды. Сол мезгілде ойлаңыз, ол өз-өзіне сенімсіз бала өседі. Өз-өзіне сенімсіз бала, ол агрессивный болады. Одан кейін алдыға жыл жиын десе, өз-өзіне сене алмағандықтан қорқып, қадамды жасай алмайды. Енді көп жетістікке де жете алмайды. Сондықтан бұл тікелей әсер етеді. Алайда бізді көріп отырған көрермендер бар ғой. Осындай бір үй жағдайында декреттік демалыста отырып қалған аналарымыздар қазір көп. Енді бұндай аналарға қандай кеңес берер едіңіз? Аналар жалпы неден бастау керек? Қалай өз-өздерін қолға алу керек? Енді аналар күніне өзіне бір сағат болсын көңіл бөлуді бастаса. Бір сағат көңіл бөлу дегеніміз не? Білмеймін, бет күтімен айналысу. Ваннаға демалып түсу. Білмеймін, өзіне қажет бір ақпаратты телевидениядан, YouTube-дан бір көру. Пайдалы ақпаратты. Кітап оқу, оқығанды ұнататындар болса, кітап оқу. Білмеймін, енді бір қазір кезде өте көп әйелдер дұға оқып жатады. Енді әр кімнің өзінің бір ұнататыны бар. Біреу дұға оқыса, біреу аффирмация айтып жатады. Біреу медитация жасап жатады. Сондықтан соны рутина дейді ғой, сол рутинаны өміріне енгізу. Одан кейін жаңағы негативті адамдардан қашу. Негативті адамдар дегеніміз, ылғи өсек айтатын, біреуді жамандайтын, біреудің құнсыздандыратын адамдарды өзінің өмірінен біраз алыстату. Олармен бірге өсек айтып, елді жамандап отырмай, керісінше солған кеткен уақытты өзін дамытуға арнаса. Жалпы кітап оқу деп жатырсыз ғой, кітап оқыған азаматтарға психикалық тұрғыдан қаншалықты әсер етеді? Өйткені жаңағы түрлі кітаптар бар, түрлі оқиғалар бар деген сияқты. Енді кітапты да дұрыстап таңдай білу керек. Жалпы мынандай адамдар да бар ғой, кітапты көп оқыған, бірақ өмірде өзінің орнын таппаған. Ақылды, бірақ та түк жоқ. Шешім қабылдамаған әлі. Шешім қабылдамаған, табысқа жетпеген, үйленбеген де болуы мүмкін. Елдің бәрін ақыл айтып отырады, бірақ та өзінің несі жетістіктері жоқ, иә. Ол жерде енді ол бірақ тип ерекшелігі адамның, бұл жерде кітапты дұрыстап таңдау білген дұрыс. Мен енді жаңа декреттегі аналарға өзін өзі дамытуға байланысты кітаптарды алып оқуын дұрыс деп айтар едім. Себебі қазір өте көп, өте арзан бағада бар, өзін өзін дамытуға арналған кітаптар бар. Енді білмеймін, егер біреу жекеме шығып сұрап жатса, айтар едім, енді «Сам себе психолог» деген кітап бар, маған ұнайды. «Любовь к себе» деген кітап бар, «С любовью к себе нежно» деген кітаптар бар. Әрине бәрі орша, өкінішке орай, бірақ енді сондай кітаптар бар. Көп рахмет, енді бізге берілген уақытта өз мәресіне келіп жетті. Сізді арнай уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Енді алдағы таңда осы қоғамдағы әйелдеріміз, ана деп жатамыз ғой, аналарымыз біз үшін әрине қоғамда болсын, қай жерде болсын, бірінші орында тұратын жандар. Енді әйелдерге айтарымыз, бүгінгі бағдарламадан өздеріне түйіп білгендері бар шығар, дегенмен де бір пайдасын тигізетін шығар деген ойдамыз. Көп рахмет сізге. Құрметті көрермен, жаңа Қазақстанның келесі санында жүздескенше аман сау болыңыздар.